Павлодардың Ертіс хоккей командасынан ойыншылар кетіп жатыр. Себебі қаржылай қиындыққа тап болған клуб хоккейшілерінің жалақысы 60%-ға қысқарған. Былтыр Ертіс футбол клубы да дәл осылай қаржысыз қалып, ақыры жабылып тынған болатын. Хоккей командасының ендігі тағдыры не болмақ? Болат Аманбаев мән-жайды анықтады. Аз уақытта қазақстандық жанкүйерлерге әбден танылған Ертістің негізгі шабуылшысы Павел Зыков дәл бүгін клубтан кетіп бара жатыр екен. Бомбардирді киімілгіште жолықтырдық. Командамен қоштасқан ол Беларусияға жол тартпақ. Очень обидно. Өте өкінішті. Өзім үшін де, командаластарым үшін де. Беларусияның Неман клубынан шақырту алдым. Қинала тұрып келістім. Осында қалып бара жатқан жігіттерге жағдай түзеліп, сәтті күндер тусын деп тілеймін. Екі күн бұрын клуб жетекшісі хоккейшілерді жинап, еңбекақының 60%-ға қысқаратынын жария еткен. Сол-ақ екен, легионер ойыншылардың түгелге жуығы келісім шарттан бас тартып, еліміздің басқа клубтарына кетіп қалды. 8 легионердің жетеуі кетіп қалды. Басқа клубтар бірден алып кетті. Осы Павлодардың жергілікті 4 ойыншысы да кетеміз деп мәлімдеме жасаған, екеуі қалуға көнді. Биылғы Қазақстан чемпионаты кестесінде павлодарлық Ертіс 12-ші орында тұр. 30 ойын өткізіп, 30 ұпай жинады. Бұндай команданы қаржыландыруға демеуші табу қиындаған. Мәселе содан болып тұр, дейді спортқа жауапты сала қызметкерлері. Клуб жетекшілері ойыншыларға жалақы төлей алмайтынын жасырмай хабарлаған. Себебі еңбекақы бойынша қарыз жиналып қалса, іс сотқа беріліп, клуб мүлдем жабылуы мүмкін. Қаржы мәселесін қарастырып жатырмыз. Шығындарды оңтайландыру бойынша жұмыс басталды. Биылғы маусым соңына дейінгі ойындарға клуб қатысады. 170 миллион теңгедей қаржы керек. Өйткені ойыншылардың еңбекақысы түгелдей демеушілерінің қаржысы есебінен төленіп келген. Бір анығы, енді клубқа миллиондап қаржы сұрайтын легионерлер шақырылмайды. Хоккейшілердің еңбекақысы 400 мың теңгеден 700 мың теңге аралығында болады. Ал мықты ойыншылар іштен іріктелінеді. Яғни енді үміт отандық спорт мектептері мен аула клубтарында. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.